Армысыздар, ардақты ағайын, арна эфирінде қорытынды жаңалықтар. Сіздермен бірге студияда Бердімұрат Баймұқан. Алдымен кезек аңдатпада. Су жаңа 30 темір тұлпар. Бүгін облыстық полиция департаментінің автопаркі патрульдік көліктермен толықты. Не себепті семейный дүкендері мағлұм өтпек. Семейный сауда желісінің директоры Андрей Исаков арна тілшілеріне сұхбат берді. Бет әрлеуді кәсіп еткен жандар үшін жаңа мүмкіндік. Петропавлда арнайы санаттағы аналарға тегін оқыту курстары өтіп жатыр. Бүгін жергілікті полиция департаментінің автопаркі 30 темір тұлпармен толықты. Бұл мақсатқа өңір қазынасынан 267 миллион теңге бөлінген. Қызметтік көліктер облыс орталығындағы көшелермен республикалық маңызы бар жолдарды патрульдеуде қолданылмақ. Со жаңа автомобильдердің кілттерін тәртіп сақшыларына өңір жетекшісі Құмар Ақсақалов табыс етті. Өңірде денсаулық сақтау, білім беру және жолаушы тасымалдау саласын дамытуға ерекше көңіл бөлініп жатыр. Өткен жылы жедел жәрдем орталығының автопаркі 46 техникамен толыққан болатын. Оқушыларды мектепке тасымалдау мақсатында 60 автобус сатып алынды. Тағы қалаға 100 заманауи қоғамдық көлік жеткізілді. Енді полиция қызметкерлері бүгінге дейін қолданып келген ескі көліктердің орнын мынадай жаңалары баспақ. Заманауи темір тұлпар мен жолдарды бақылауда шақырту түскен жерге жетуде әлде қайда қолайлы. Моторының көлемі 1.6, весі 1400, жүксіз салмағы, жүкпен салмағы 1800 килограмм болып келеді. Коробкасы 6 санатты, өте ыңғайлы. Өте жылдамдықты тез арттырады, 132 аттың күші бар. Тезді жерге тез бару үшін жылдам тез арттыратын автокөлік негізі қажет. Жұмысты жылда мәрі сапалы орындауда қызметтік көліктердің алатын орны ерекше. Hyundai Elantra маркалы автомобильдер Алматы қаласында жинақталған. Оның 30 данасын сатып алуға өңірлік бюджеттен 267 миллион теңге бөлініпті. Көліктердің жартысы республикалық маңызы бар жолдарда қызмет ететін мамандарға тапсырылса, қалғаны облыс орталығындағы көшелерді патрульдеуде қолданылатын болады. Соңғы жылдары 209 автокөлік сатып алынды. Оның бірінің өзінде 127-сі. Сонымен барлығын есептесек, полиция қызметінің автокөлікпен қамтамасыз етілуі 90%-ке дейін жетіп отыр бүгінгі күні. Алдағы күндері қала ішіндегі бейнебақылау құралдарының да саны артпақ. Қазір мамандар қай көшедегі камераларды ауыстыруға жеттігін анықтап жатыр. Петропавл қаласында бүгінгі күні 410 бейнебақылау камералары орналастырылған. Оны тағы да дәл осы кезеңмен бірнеше жыл бұрын мен салыстырсақ, ол 5 есе көп. Әрине, бұның барлығы да қылмыстың азаюына, қылмыстың уақытысында ашылуына әсер ететіні сөзсіз, оны жақсы білесіңдер. Бұл жұмыс әрине жалғасатын болады. Айта кеткен жөн, патрульдік полиция батальоны қызметкерлерінің көмегімен жыл басынан бері 116 қылмыстың беті ашылып, 20 мыңға жуық әкімшілік құқық бұзушылық анықталған. Маржан Қасымбек, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Жақын арада елімізде көптің талқысындағы дизель отынының тапшылығы сейіліп, бағасы тұрақталмақ. Бұл туралы орталық коммуникациялар қызметінің баспасөз алаңында бой көрсеткен энергетика вице-министрі Әсет Мағауов мәліметті. 11 қазандағы деректерге сүйенсек, Қазақстанда 215 мың тонна дизель отыны қалған, оның 123 мың тоннасы мұнай қоймаларында. Вице-министрдің айтуынша, жағдай транзиттік көліктердің кесірінен ушығып кеткен, өзге елдердің темір тұлпарлары құны әлдеқайда төмен отандық өнімді молынан құйып алады екен. Бағаның өзгеруіне Павлодар мұнай өңдеу зауыты өзгеріс әсер етті. Биыл жазда кәсіпорын жөндеуден өтіп, күзде ұлғайтылған қуатта жұмыс істеу жоспарланған. Бірақ жаңғырту ісі күзде қалдырылыпты. Өндіріс ошағындағы шаруа қысқа дейін жалғаспақ. Қой момент хотел бы, во-первых, отметить. Я до этого говорил, что сейчас... Қазан айында елімізде дизель отынын өндіру көлемі 330 мың тоннаны құрайтын болады. Сонымен қатар елге үстіміздегі айда 80-100 мың тонна жанарма импортталуын күтудеміз. Осылайша, ішкі нарықты дизель отынымен қамту тұрақталады.
Семейнің орнын Магнум басады. Бұл соңғы екі аптада қала тұрғындары қызу талқылаған мәселе. Қоғам арасында түрлі пікір айтылды. Көпшілік жан-жаққа тараған хабардың шындыққа жанаспайтындығын алға тартты. Енді бірі супермаркеттер мен қызметкерлерінің ендігі жағдайын ойлап алаңдады. Бүгін алып қашпа әңгімелермен болжамдарға нүкте қойылды. Әріптесім Эльмира Садуақасова Исаков мырзамен жүздесіп, қаладағы ең ірі сауда желісінің ертеңі жайлы біліп қайтты. Нарықта 17 жыл. Бүгінде семейный супермаркеттерінің өңірде 21 сауда нүктесі бар. Алайда жаңа жылдан бастап, олардың барлығын бірдей Магнум басуы мүмкін. Әлеметтік желілерде жуырда дәлі осындай хабар тараған болатын. Тұрғындар өздерінің ең сүйікті әрі қаладағы ең ірі сауда желісінің тағдырына алаңдаулы. Что-то как-то неприятно. Мында жиі келе, мында айтмаған. А Магнумдың не просто не екенін білмеймін. Әлеметтік желі қолданушылары жарыса жазған жаңалық қауесет болмай шықты. Семейнедің Магнумға өтетіні шындық. Мұны сауда желісінің директоры Андрей Исаков растады. Переговоры шли довольно-таки длительное время. Магнум біздің сауда желісіне қызығушылығын тамыз айында білдірді. Содан бері келіс сөздер жүргізіліп, ұсыныстар айтылды. Соңғы екі аптада супермаркеттеріміздің тағдыры толық шешілді. Қос тарап үшін де тиімді келісім шартқа отырдық. Семейный брендіне тиесілі барлық 21 нүкте Магнум компаниясына 7 жылға жалға беріледі. Ал бизнесті тартып алды, Исаковқа қысым көрсетілді, қорқытты деген бос сөз болып шықты. Сауда желісі директорының инфаркт пен инсультке шалдыққаны туралы хабар да қауесет. Андрей Исаков сауда орындарын өз еркімен жалға беруде. Процесс басталып та кетті. Бүгінде екі бірдей супермаркет Магнумның басқаруына өткен. Әзірге олар семейный ретінде жұмысын жалғастырады. Кейін компания ребрендинг жүргізуді көздеп отыр. Осылайша сары жасыл түсті сауда желісі біртіндеп қала нарығынан толық жойылмақ. Это действительно мое детище, я вложил. Семейный менің жан дүниемнің бір бөлшегі. Жылдар бойы сауда желісінің даму үшін еңбектендім. Мұндай шешімді қабылдау оңайға соққан жоқ. Бірақ оның өз себептері бар. 21 нүктені басқару оңай емес. Бүкіл уақытым тек жұмысқа кетеді. Физикалық әрі моральды тұрғыда жалып кеттім десе де болады. Менің бала шағам бар. Оларды соңғы уақытта көруден де қалдым. Сондықтан осындай қадамға баруға бел будым. Сырт көзге оңай болып көріну ақ мүмкін, алайда бір дүкеннен бастап, оның санын 17 жылдың ішінде 21-ге дейін жеткізіп, ең үздік болушыны мен де тәулігіне 24 сағат аптасына 7 күндік еңбекті талап етеді. Өмір жалғыз, оны жатсаң да, тұрсаң да жұмыс пен бәсекелестерден алда болуды ойлаумен өткізгім келмейді, дейді Андрей Исаков. Одно из условий было и мое, и их, чтобы все сотрудники, все остались на своих местах. Бүгінде сауда желісінде жалпы саны 2300-ден аса адам еңбек етеді. Олардың бірде-біреуі жұмыстан шығарылмайды. Бұл Магнум компаниясымен жасалған келісім шартта көрсетілді. Сондықтан мамандарға уайымдаудың қажеті жоқ. Еңбек шарты мен жалақы көлемі де төмендемейді. Андрей Исаков бизнестен мүлдем шеттетілмейді. Ол Magnum Cash & Carry компаниясының стратегиялық әріптесі болмақ. Сондай-ақ супермаркеттер мен гипермаркеттер орналасқан нысандар Исаков мырзаның меншігінде қалады. Эльмира Садуақасова, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Петропавлдағы 97 нысанда мүмкіндігі шектеулі жандарға тиісті жағдай толық жасалмаған. Бірінде пандус тым биік, келесінде шақырту түймесі істен шыққан. Бұл мәселе жайлы Нұр Отан партиясының жергілікті филиалында өткен жиын барысында айтылды. Мамандар шаруаны жүрдім бардым орындаған мекеме басшыларына бірнеше рет ескерту жасаған. Бірақ олқылық әлі күнге дейін түзелмепті. Қалалық нөмірі 2-ші халыққа қызмет көрсету орталығында пандустан көтеріле бергендегі табалдырық тым биік. Ол жерде мүгедектер арбасымен өту қиынның қиыны. Осыдан 3 күн бұрын жағдаймен танысу үшін бардым. Есіктен кіре бергенде аяғым шалынып, өзімде құлап түсе жаздадым. Кей мекеме басшылығы заң жүзінде жаза қолданылмайтындығын біліп, ескертуді елемейді. 1990-ның соңына дейін талаптарды орындамаған әр мекеме басшысымен кездесу өткіземіз. Әсіресе пандус мәселесі назардан тыс қалмайды. Осы тақырыпты бір айдан кейін қайта қарауды ұсынамын. Солтүстік Қазақстан облысындағы 1300-ге жоқ нысан мүмкіндігі шектеулі жандар үшін қолжетімсіз. Ғимараттардың көбінде пандус жоқ. Барларының өзінде талапқа сай келмеу жайты тіркелген. Нұр Отан партиясының сайлауалды бағдарламасына сәйкес өзекті мәселе 2025 жылға дейін шешімін табу қажет. Шешімін таппаса мемлекеттік мекеме басшылары мен кәсіпкерлер жауапқа тартылады.
Михаил Гвоздев бірінші топтағы мүгедек. Денсаулығында ақау осыдан 15 жыл бұрын пайда болыпты. Сол кезде дәрігерлер оған шашыранқы склероз диагнозын қойған. Уақыт өткен сайын дерт үдей түсіп, ақыр соңында азамат мүгедек арбаста таңылған. Жарым жан адамдардың күнделікті өмірде қандай кедергілерге тап болатынын сонда түсіндім, дейді Петропавлдық. Қазір қала тұрғыны қоғамдық орындарға жиі барады екен. Әсіресе мемлекеттік мекемелерде көп болады. Всегда охранник или кто-то выйдет и поможет, либо просто это... Қаладағы мемлекеттік мекемелерде мүгедек жандар үшін тиісті жағдай жасалып жатыр. Бұрынғыға қарағанда кемшіліктер түзеліп келеді. Бірақ кейбір қоғамдық тамақтану орындары мен дүкендерде пандустар тиісті талапқа сай келмейді. Сол себепті қалаған жердің көбіне кіре алмаймыз. Өзекті мәселе назарда. Бүгінде облыста Нұр Отан партиясының сайлауалды бағдарламасын іске асыру жөнінде жұмыстар жүріп жатыр. Құжаттың өзгерістер жолы әр азаматқа лайықты өмір атты бөлімінде 2025 жылға дейін қоғамдық орындардың барлығында бірдей кем бағалы жандарға тиісті жағдай жасау туралы жазылған. Осыған орай Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің жергілікті департаментінің өкілдері түрлі нысандарды аралап мониторинг жүргізуде. Осы жылдың басынан бастап департамент мамандарымен 85 объекті тексеріліп, 200-ден аса бұзушылық табылды. Және осының нәтижелері бойынша 65 ұйғарым берілді. Департамент мамандарымен берілген ұйғарымның орындалмағаны үшін осы жылы 4 әкімшілік іс хаттама толтырылып, Петропавл қаласының мамандандырылған әкімшілік сотына жолданды. Шаралар қабылдау үшін. Ережеге сәйкес мүгедек жандардың нысанға көтеріліп түсу үшін ыңғайлы пандустар, шақырту түймесі, кең кіреберіс, бағыттаушы жолақтар сызылып, арнайы дәретхана орнатылуы қажет. Тіпті санитайзерлерде қолжетімді биіктікте орналасуы тиіс. Аталған талаптар орындалмаған жағдайда мекеме басшылығы жауапқа тартылады. Лауазымды тұлғалар объектіге қолжетімділік жағдайын жасамаған үшін 50 лауазымды тұлға 50 айлық көрсеткіш есебінде шағын кәсіпкерлік субъектісі 120, орта кәсіпкерлік субъектісі 200, ірі кәсіпкерлік субъектісі 400 айлық есептік көрсеткіш ретінде айыппұл төлеу көзделген. Жалпы қазіргі күні солтүстік Қазақстан облысында 25 мыңнан астам адам мүгедектік санатында тұр. Алдағы 4 жылдың ішінде өңірімізде осы жандарға арналып 1300-ге жуық нысан тиісті құралдармен жабдықталады. Бердімұрат Баймұқан, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Үш күн бойы тәлім алып, халықаралық үлгідегі сертификатқа ие болады. Петропавлда мүгедек бала тәрбиелеп отырған көп балалы және жалғыз басты аналарға арналып, бет әрлеу жөнінен тегін оқыту курстары өтіп жатыр. Тиісті сертификатқа қол жеткізген қыз-келіншектер осы құжатқа сүйене отырып, кез келген сұлулық салонына жұмысқа орналаса алады. Тақырыпты Алтынай Ғазихан толықтырсын. 35 жастағы Анастасия Швец әрқашан жаңа дүниелерді үйреніп, өзін басқа қырынан көрсетуге тырысады. Жақында визажист курсына жазылыпты. Бүгін алғашқы сабаққа келіп, маманың айтқанын ұйып тыңдап отыр. Декреттік демалыстағы нәзік жандының үш баласы бар. Алдында отырғаны ең кішкентайы. Үлкен қызы Даун синдромына шалдыққан, сол себепті Анастасия жұмыс істемейді, бар уақытын балаларына арнайды. Жақын арада тегін курстарға қатысып, қыз-келіншектерді әрлеу арқылы нәпақа табуды ойластырып жүр. Данным мероприятии я из социальных сетей. Әлеуметтік желілерді парақтап отырғанда тегін сабақтар өтетінін көзім шалып қалды. Бірден ұйымдастырушыларға хабарласып анық қанығын сұрастырдым. Бет әрлеу бойынша көп дүние біле бермейді екем. Қазір визажистің әр сөзін дәптеріме жазып отырмын. Жалпы мұндай сабақ күн ұзаққа жұмыс істей алмайтын аналар үшін таптырмас мүмкіндік сыйлайды деп ойлаймын. Оқыту курсы 3 күнге созылмақ, алғашында барлығы теория жүзінде айтылады. Қалған күндері қатысушылар модельдермен жұмыс істейді екен. Яғни қарым қабілеттерін ортаға салады, істің қыр-сырын тереңірек меңгереді. Қазір визажист Алесия Плейсер қыз-келіншектерге бет терісінің түріне қарай қандай опа-далап жағу керектігін түсіндіруде. По окончанию курса мы хотим выдать сертификаты. 3 күндік курс аяқталысымен аналарға халықаралық үлгідегі сертификат табыс етеміз. Оның көмегімен елімізде ғана емес, шетелдік салон ондарда да жұмыс істеуге болады. Кейбір өзіміздің студиямызға жұмыс істеуге шақырсам ба деп отырмын. Жалпы бүгін тәжірибелі маманнан 30-ға жуық нәзік жанды сабақ алды. Тегін визажистік сабақ осыдан 4 ай бұрын құрылған Бақытты отбасы әлеуметтік орталығы қызметкерлерінің ұйымдастыруымен өткізіліп отыр. За прошедшие 4 месяца к нам обратилось... Орталық негізінен көмекке мұқтаж отбасыларға қолдау көрсету мақсатында ашылған болатын. Осы уақыт аралығында бізге 1500-нан астам солтүстік қазақстандық кеңес сұрап жүгінді. Мүгедек балалары бар, әлеуметтік аз қамтылған және көп балалы жанұялар басты назарда. Ұйым өкілдері мұнымен шектелмейміз дейді. Алдағы уақытта ошақ басындағы жандар үшін талай қызықты курстар өткізілмек. Алтынай Қазиқан, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.
Солтүстік Қазақстан облысының құрылғанына 85, ал тұғырлы тәуелсіздікке 30 жыл. Облыстық тарихи өлкетану музейінде айтулы даталарға орай қанат жайған қос көрме жұмыс істеуде. Әрқайсысына еліміз бен өңірдің тарихынан сыр шертетін фотосуреттер мен жәдігерлер қойылған. Бұл көрме құрылғанына биыл 85 жыл толып отырған солтүстік Қазақстан облысының бай тарихынан сыр шертеді. Әр бөлімге жеке-жеке тоқталсаңыз, құдды бір өткен өмірге тап болғандай күй кешесіз. Келушілердің назарына ұсынылған суреттерден әлеуметтік маңызы бар нысандар мен завод фабрикалардың бұрынғы кейпін көруге болады. Бұл жерде астықты аймақ жайлы деректермен де танысуға мүмкіндік бар. 1939 жылдың қазан айында Ақмола облысы, 1944 жылы Наурыз айында Көкшетау облысы бөлініп шықты. Яғни солтүстік Қазақстан облысының шекарасы бірнеше рет өзгертілген. Енді уақыт оқиғалар, адамдар 85 жылдық арналған көрме. Бұл көрмеде 85 жылда солтүстік Қазақстанның жазылған тарихын көруге болады. Облыстың 85 жылдығына арналған көрмеге 100-ге тарта фотосурет пен 50-ге жуық экспонат қойылған. Облыстық тарихи өлкетану музейіне бас сұққан жан міндетті түрде екінші қабатқа көтерілуі қажет. Мұнда да көрме қанат жайған. Ол ел тәуелсіздігінің 30 жылдық мерейтойына арналып отыр. Тәуелсіздіктің 30 жылдығына арналған менің тұғырлы елім атты көрме ашылды. Көрменің басты мақсаты 30 жылдың ішінде Қазақстанның жеткен жетістіктері мен солтүстік Қазақстан облысының бағындырған белестері жайында сыр шертеді. Мысалы, көрмеге қарайтын болсақ, Қазақстанның жеткен жетістіктерін көруге болады. Ерорда, Нұр Сұлтан қаласының суреттерін көруге болады. Мысалы, Есіл өзенінің жағалауын, 2019 жылы жастар жылының қабылдағаны жайында көруге болады. Бұл көрмеде 40-ға жуық суреттер бар. Қос көрмемен жыл соңына дейін танысуға мүмкіндік бар. Келемін деушілерге есік ашық. Байболат Бектемірұлы, Алдияр Айтбаев, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай мәдениет, тілдерді дамыту және архив ісі басқармасының мамандары ерекше жоба әзірледі. 9 бейнеролик, әрқайсысы 2,5 минуттан. Видеоға елімізге танымал музыкант, композиторлар мен актерлер қатысқан. Жобадан өңірдегі жастар, таланттар да шет қалмады. Жоба авторлары бұл жұмыспен ұл-қыздардың өнерге деген қызығушылықтарын арттырып, дарынды тұлғалардың өмір жолын үлгетіп көрсеткілері келгендерін айтады. Бейнероликке түскендердің барлығын өздерімен үлгі тұтатын тұлғалар жайлы ойларымен бөліскен. Жалпы түсірілімге 40-қа жуық адам атсалысып, 2 айдың ішінде еңбек дайын болыпты. Осы үшін арнайы саундтрек те жазылған екен. Биыл қазақ елі тәуелсіздігінің арайлы азаттығының 30 жылына қадам басып отыр. Осыған орай солтүстік Қазақстан облысы әкімдігінің мәдениет тілдерді дамыту және архив ісі басқармасы үлкен бір тәуелсіздік мюзик вайб байқызылжар деген жоба әзірледі. Осы бейнероликтер бүкіл мәдениет басқармасының интернет желілерінде, яғни Инстаграм, Фейсбук, Ютуб парақшаларында көрсетіледі. Предлагаю такие интересные идеи. Осы жобаны түсіру барысында солтүстік қазақстандық жастардың қаншалықты өнерлі екеніне көзім жетті. 2 ай ішінде зор қызығушылық танытып, түрлі идея ұсынған қыз-жігіттер көп болды. Бұл көңіл қуантарлық жағдай. Демек, алдағы уақытта өңір мәдениеті одан әрі дами түспек. Жалпы бейнематериал көрермен көңілінен шығады деп ойлаймын. Төрт алтын, үш күміс және 2 қола. Солтүстік қазақстандық суда жүзушілер Ақтөбе қаласында өткен ел чемпионатында 9 медаль жеңіп алды. Өңір намысын абыроймен қорғап қайтқан жастар қазіргі таңда халықаралық жарысқа дайындалып жатыр. Тақырыпты спортты жанына серік еткен ұл-қыздармен сұхбаттасып қайтқан арна тілшісі Алдияр Айтбаев тарқатсын. 2 алтын 1 қола. Ел біріншілігінде 15 жастағы Егор Василенко 3-1 жүлдеге қол жеткізген. Осылайша спорт шебері нормативін орындаған, түрлі қашықтықта чемпион атанған жас енді желтоқсанда өтетін халықаралық жарыста бақ сынамақ. Әзірге сайыстың қай жерде ұйымдастырылатыны белгісіз.
Первое место занял на 50 метров и на 100 метров. Бірінші орынды 50 және 100 метрге брас әдісі арқылы жүзуден жеңіп алдым. Ал қолаға 200 метр қашықтықта қол жеткіздім. Бұл жарыс өзіме қатты ұнады. Бұнымен тоқтап қалмаймын. Жалпы бұл Қазақстан чемпионатына облысымыздан 8 спортшы аттанған болатын. Солардың 4-уі жүлдегер атанған. Жүлдегерліктердің тағы бірі Мирослава Пригожинка. Ол ел біріншілігінде 50, 100 және 200 метрге еркін стилде жүзген. Бұрымдыға бұйырғаны 2 алтын, 1 қола. Соревнования мы начали готовиться уже давно. Жарысқа тамыз айынан бастап дайындалды. Қырғызстанға барып, бір айлық оқу-жаттығу жиындарынан өттік. Көрші елде күніне 2 рет жаттығу жасадық. Нәтижесі жаман емес. Ақтөбеде өткен ел біріншілігіне 250-ге тарта спортшы қатысқан екен. Ребята выступили отлично. Шәкірттерім жақсы өнер көрсетті. Біздің қоржынымыз жалпы 4 алтын, 3 күміс және 2 қола медальмен толықты. Сондай-ақ 2 спортшы спорт шебері нормативін орындады. Айта кетейік, қазіргі таңда суда жүзуден облыс құрамасы университет бассейнінде жаттығып жүр. Алдияр Айтбаев, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Палуандар сенімді ақтады. Маңғыстау облысында өткен 7-ші Ақбидай республикалық ауыл спорты ойындарында қазақ күресінен солтүстік қазақстандықтар сәтті өнер көрсетті. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдық мерейтойына арналған сайыста Қызылжар Арландары спорт клубының өкілдері Мерей Абдрасулов, Батырхан Қайырбек және Мұхит Тұрсынов күміс медаль еншіледі. Ал 60 келі салмақ дәрежесінде белдескен Айдос Сейпіл қоланы қанаға тұтты. Осылайша өңір құрамасы жалпы командалық есепте 2-ші орынға ие болды. Айта кеткен жөн, Ақтауда 14 облыстан келген 2000-нан астам спортшы сынға түсті. Олар сондай-ақ теңгелу, жамбату, аударыспақ, құсбегілік, волейбол мен шағын футболдан барлығы 15-ке жуық спорт түрінен бақтарын сынады. Құрметті ағайын, бүгінгі айтарымыз осы. Шығарылым соңында сіздерді маска тағуға шақырамыз. Індетпен бірге күресейік.